көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Біздің студиямызға келесі қонақтарымыз келіп жайғасты. Бүгін бізде қонақта Шымкент қаласын жалпы елімізді өз өнерімен әлемге танытып жүрген танымал Қазына би ансамблінің әртістері Шекербек Аяулым және Руслан Сейітов келіп отыр. Қош келдіңіздер дейміз. Ең алдымен бүгін мәдениет және өнер қызметкерлері мерекесімен сіздерді құттықтағым келеді. Енді тағы да алғыс айтқым келеді осы эфирді қолдана отырып Шымкентті жалпы елімізді танытып жүрген әртістермен мен сұхбат құрып отырғаныма өзім де бір марқайып отырмын бүгін. Енді жалпы қысқаша тоқталып өтейікші, Қазына би ансамблінің қашан құрылды және қанша уақыт болды сахнада жүргендеріңізге? Қазына би ансамблі 1989 жылы Әл-Фараби атындағы Шымкент педагогикалық мәдениет институтында құрылды. Қазына фольклорлық, этнографиялық ұлт аспаптармен бірге құрылды. Ансамблдің ұйымдастырушы Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, профессор, дирижер Мұсабек Жақынбекұлы. Режиссері Насыпханым Камалына. Бірінші көркемдік жетекшісі би қоятын Сәуле Балбарақова. Қазіргі таңда осы 35 жыл бойы біздің жетекшіміз Зәуре Бекенбайқызы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері. 35 жыл бойы сахнада өнер көрсетіп келеді, Қазына би ансамблі тобы. Керемет. Енді өздеріңіз қанша жыл болды бұл топта жүргендеріңізге? Аяғым, сен қанша болды сенде? 5 жыл болды уже. 5 жылдан бері осы ансамбльде жұмыс істеп келе жатырмын. Маған өзіме 18 жыл болды сахнада. Қазына би ансамблімен бірге өнер көрсетіп сахнада 18 жыл болды. Нағыз аға буынмын дейсіз ғой. Нағыз аға буын. Тамаша, енді құрметті көрермен, жақында ғана осы Қазына би ансамблі халықаралық Лязгей би фестивалінің бас жүлдегері атандыңыздар. Осы тұрғыда көрерменге түсінікті болу үшін бізде аз ғана бейне нұсқа бар, сол биді жалпы байқаудың қалай өткендігін тамашалап көрсек. Тамаша, қандай әдемі әсерлі видео, жеңістің кәдімгідей бір эмоциясын көруге болады. Енді қысқаша тоқталып өтейікші осы байқауға. Қалай өтті? Байқау енді халықаралық жоғары деңгейде 33 елдің арасында сәл біз әртіс сахнаның сыртында сәл қобылжып, сәл не дейді, енді Лязгей басқа ұлттың салт-дәстүрін билеген кезде бәрі ойлайсың ғой, қобылжып қалай сынайды бізді, қалай не болатын. Сол бізге ең әр любой артисте осындай болады, мысалға сахнаның артында қобылжып тұрғанда. Негізі маған осы болғанда енді сол не деді, ощущение дейді орысша айтқанда, ощущение. Қысқасы сен айт. Көп негізі қатты қобалжыдық, өйткені шынымен де бізден басқа ол жерде көптеген кәсіби бишілер жаңағыдай қатысты. Басқа мемлекеттерден, Ресейден келді, Әзірбайжаннан келді, Грузиядан келді, енді мықты-мықты кәсіби бишілердің мен сайысқаннан кейін міндетті түрде қобалжу болады. Бірақ енді ойдағыдай билеп, ойдағыдай бас жүлдені еленіп алдыңыздар. Енді байқаудың талабы бойынша сонда осы Лязгей биін билеу керек па, жоқ әлде кез келген биді көрсетуге болады? Жоқ, ол негізі міндетті емес.
міндеттісі біздің өзіміздің қазақ биін көрсету болды басты міндет. Енді біз көршілес елдер болғаннан кейін. Иә, Өзбекстан мына тұрған жер жақын бізге. Ел болғаннан кейін. Және де бізде өзі халықаралық ансамбль болғаннан кейін, халықаралық билерді билегеннен кейін, бағымызды сынауға бел болдыңыздар. Иә, енді бақтарыңыз жанып, бас жүлде иелендіңіздер, құттықтаймыз тағы да. Енді осы орайда айта өтіңізші, қазір би топта қанша мүше бар, және қанша репертуарда деп айтамыз, қанша би түрлері бар жалпы? Қазына би ансамблінің негізі қоржынында, айта кетсек, 134 би бар. Қазақ фольклорлық музыкасында заманауи. Негізі бізде Зәуре Бекенбаевна, біздің көркемдік жетекшіміз, ол мысалы өз ойына шығарған, өз неден қалай айтсақ, идеясына шығарған, осы 134 би шығарған негізі. Тек қана Қазына би ансамблінде емес, ол бүкіл Қазақстанда би қойып жүр. Мысалға біздің Зәуре Бекенбаевна, біздің елімізде бірінші орында тұр негізінде. Би қойшылардың қатарында. Негізі жоғары, сахналық, орысша айтқанда, народно-сценический танец тек қана бізде қалған. Біздің қаламызда, осы біздің Шымкентімізде тек қана мен мойымша біздің Шымкентімізде салт-дәстүр би жағынан бізде қалған. Қалған бәрі қазір академияға өтіп жатыр ғой. Академия енді нағыз бишілер Қазына би ансамблі деп айтамын. Бүйтіп сахна сценический народный танец деген. Иә, театрланған қойылым да көреміз, иә, сіздердің негізінде. Иә, енді айылым өзіңіз қысқаша тоқталып өтіңізші. 5 жыл болды дедіңіз, иә, осы би тобына келген кезде. Келген кездегі әсеріңізбен қалай қабылдандыңыз? Жалпы би тобына енді Руслан Мырзаға 18 жыл болыпты. Енді бұл кісіге емес, сізге сауалым болып тұр. 5 жыл енді көп те емес, аз да емес, иә. Осы уақыт аралығында қандай тәжірибе алдыңыз? Қалай келдіңіз топқа? Негізі ансамбль өте жылы қабылдады, қолдауларын көрсетті, қиналып тұрсаңда жаңағыдай постоянно қолдауларын көрсетіп отырады осы ағаларымыз. Қалай қабылдандыңыз би тобына? Жаңа бұл сұрақ қойып отырғаным, өйткені көпсінің арманы, иә, жалпы би топта, мәселен, бір өзі жекелей биші болса, немесе би тобында болса да, Қазынаға құрамына кіру, мен ойымша, кез келген бишінің арманы. Сондықтан, иә, бізді көріп отырған көрермен болатын болса, қысқаша түсіндіріп өтейік, қалай қабылданады жалпы би тобына? Бізде міндетті түрде Зәуре Бекенбайқызы өзі қадағалап, өзі қабылдап алады. Өзіміз билеп көрсетеміз, сол кастинг ретінде. Кастинг болады. Иә, енді тағы бір айтып кететін жайт, міндетті түрде би тобына құрылу үшін міндетті түрде жоғарғы білім болу керек, иә, кәдімгі хореограф мамандығын иеленген маман болулары керек екен. Енді мен ойымша бұл әділетті, иә, өйткені сахнаға шығатын кезде міндетті түрде өзіңе сенімділік ұялататын секілді ол жоғарғы білімде негізінде. Иә, міндетті түрде. Иә, енді Руслан Мырза, 18 жыл бойы 134 бидің барлығын білесіз бе? 134 бидің ішінде 130-ын білемін, 4-ын білмеймін. Тамаша. Енді өзіңізге ең жақынын айтып өтіңізші. Ең жақыны маған ең бірінші би, үйренген биім Думанды Дәурен деген Құрманғазы атындағы аспаптық музыкасы, Ыңғай Төкпен Балбырауын. Сол осы менің бірінші биім, ең жақсы көретін биім Думанды Дәурен деген. Екінші биім менде ол «Оттау дүние» деген. Зәуре Бекенбайқызы осы биді қойған кезде, енді іштегі дүниенің бәрін қойған, сол осының бәрін сахнада көрінісі да, сахнаның көрінісіне бәрі білінеді мысалға. Тақырыпты айтып тұрған секілді. Иә, ол адам түсінеді да, қалай өмірі, адамның өмірі қандай екенін. Тез жұмырап дегендей өтетін. Осы екі би енді ұнайтын маған қатты.
Негізі бидің бәрін жақсы көремін, бірақтан ең жақыны маған Думанды Дәуремен өтті өтті. Я негізі би сөзсіз поэма деп жата айтып жатамыз. Кәдімгідей қимылмен іс-әрекетті бір адамның ғұмырын түсіндіріп өтуге болады. Енді осы тұрғыда біз білмейтін қазынаның қандай жетістіктері бар. Жалпы жетістіктерге тоқталайықшы. Осы жылы біздің ансамбль үшін жемісті жыл. Иә, жемісті, маңызды жылдардың бірі. 35 жылдығына орай қаңтар айында фэшн шоу бай қазына, көрсетілім өтті көрме орталығына. Біздің Шымкент қалалық әкімдігінің қолдауымен осы біздің мәдениет басқармамыздың Түркістан сарайының Түркістан сарайы қолдауымен өткіздік. Өте жоғары дәрежеде өтті. Көрсетілім, енді біздің костюміміз бұрынғы 2003 жылдан бастап қандай костюм тігіледі, олар әлі бар бізде. Соның бәрін шығарып көрсетіп, осы күнге дейін келген костюм бәрін шығарып көрсетіп, енді адам пікірінен сұрап, үлкен азаматтардан пікірінен сұрап, өте жақсы өтті дейді. Бірақтан бірінші рет осындай біздің қаламызда қазына би ансамбль, именно би тобы, би ансамбль дейміз ғой, осындай көрсетілім ұйымдастырған. Ол тарихта алғаш рет, тұңғыш рет. Тұңғыш рет мысалы. Негізі менің ойымша би костюмдеріңізге, жалпы менің ойымша мұражай қоюға да болатын секілді. Әжептер тарихы бар. Осы жылда тоже не дейді, Өзбекстан республикасына бардық. Тумор би ансамбль. Большой театр имени Алишера Науаи мемлекеттік ансамбль. Көркемдік жетекшісі Чара Шурабаева бірлестік концерт бердік. Біз Өзбекстан республикасына өз дәстүрімізді көрсетіп, қазақ елі қандай екенін, қандай көбісі ойлайды, қазақ елі тек қана не дейді анау? Жуалы, бірақтан көбісі көріп, осы би арқылы адамға жеткізіп, осы концертіміз жоғары дәрежеде өтті. Осы негізі біздің Зәуре Бекенбаевна Қазақстан Республикасының мәдениет еңбек сіңірген қайраткері Чара Жұрабаевпен бірге бірлестіріп, бірінші біз өткіздік концерт біздің Шымкент қаламызда, кейін біз Өзбекстанға барып гастрольдік сапармен, бірақтан айта кетейін тағы да, адам пікірімен қазақ елінде осындай байлық бар екен, көбісі енді көріп отыр екен, көрермен жылы қабылдады. Осы жылда біз Түрксой халықаралық түркі әлемінің ұйымымен ұйымдастырылған концерт Францияда өткен, Швейцарияда өткен, Түркменстанда өткен, осы ұйымдастырумен іссапарға сойқада гастрольдік іссапармен шықтық. Осы жылда біздің балдарымыз қайда болды? Мысалға Ресей мемлекетіндегі Пенза қаласында 8-ші халықаралық фестиваль конкурсында үш солистіміз гран-при алып келді. Және де Астана қаласында өткен мәдениет басқармасының ұйымдастыруымен Наурыз 2024 ұлттық сыйлығын табыстау рәсімінде үздік ұлттық би ансамблі атағына ие болдық. Тамаша. Жас буындарымыз деп қалдыңыз, иә? Демек арнайы кішкентай топтар да бар ма сонда сіздерде? Әлде қалай? Бізде кішкентай топтарымыз жоқ. Біз мысалға қазына би ансамблі негізі 26 адам. Қыздар да, балдар да бар. Осы біздің ансамбліміз үлкен ансамбль. Тағы да біздің қазына би ансамбль мектебіміз бар. Мектептің шәкірттерінің жетістіктері, иә, сіз айтып өткен? Жоқ, ол біздің жетістіктеріміз. Біздің балаларымыз емес, біздің балаларымыз деп қой, біздің балаларымыз, қыздарымыз деп. Иә, мен сондықтан біздің ансамбльдің осы үш солисті, екі қыз, бір ұл бала осы Пенза қаласынан барып гран-при алып келді. Зажги свою звезду атты конкурсты. Тамаша. Қазір біздің
сапарымызды, осы сапарымызды айтып кеттік. Қаз мысалға бізді план бойынша Қазына би ансамблі осы жылда 35 жылын мерейтойын үлкен іс-шара деп боп өткізуге қаз неге план қойып. Қарқын жұмыстар жүріп жатыр. Иә, қазір жұмыстар болып жатыр. Мысалға қазір біздің елімізде болып жатқан жағдай осы су тасқынынан біз негізі Петропавл, Көкшетау, Астана қаласына бару керек еді, бірақтан концерттің бәрі отменен болып, сол қазір шығамай қалдық. Сондай. Иә. Енді ол бәрі қалаға ретке келеді деген үміттеміз. Енді қандай қалаларға жоспарлап жатырсыздар қазір одан бөлек? Шымкент қаламызда жаңағы сіздердің көрмелерден бөлек тағы да концерттер болады ма? Жалпы көрермен күтейік пе сіздерді? Негізі, қаламызда Қазақстан Астана қаласына, Көкшетау, Петропавл, Павлодар, үлкен-үлкен қалаларға негізі жоспарлап отырмыз. Осы жылға, иә? Осы жылға. Тағы да Алла бұйыртса, Құдай қаласа, екі гастрольдік сапарымыз бар. Бірақ қазір оны айта алмаймыз, бізге айтты, бірақ қай елдерге баратынымыз әлі білмейміз. Енді осы орайда көрерменге айта өтейік, негізі Қазына би ансамблінің өзінің Инстаграмдағы ресми аккаунты бар. Сол жерден барлық жаңалықтарды біліп отырсаңыздар болады. Алдағы уақытта қай қалада мүмкін шығысқа, батысқа, немесе осы біздің оңтүстік өңірде де болатын болса, барлық жаңалықты сол Инстаграм парақшадан көріп отыра аласыздар. Енді мен өздеріңізге жеке сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы биші болу үшін талант керек пе? Деп айтайықшы. Әлде ол еңбекпен келетін нәрсе ме? Негізі любой мамандыққа талант болу керек. Талант болмаса адам жұмыс істей алмайды. Негізі менің ойымша, мен келісетін шығар. Негізі талант болу керек. Техника жағынан да, әртістік өзін ұстау, мысалы көбісі, мысалы көп та осындай әртістер көреміз, мысалы көшеде жүреді. Бүйтпесін, өз-өзін көрсетіп, көшеде сахна шыққан кезде билеп кетеді де, негізі наоборот болу керек. Сахнада адам ашылу керек, мысалы көрермендерге энергияны беру үшін, өзіне энергияны алу үшін біздің көрермендерімізге беру керек. Сондай осы талант барлық жағынан болу керек. Талант тек қана хореографияда емес, талант адам өзі талант қой негізі. Мәдениеті де, эстетикасы да, ол да талант. Негізі талант барлық профессияда, ең бастысы адам өзіне болу талантта. Қызығушылық болу керек, жақсы. Иә, қызығушылық, иә. Енді бізді көріп отырған көрермендер болса, ата-аналар болса, иә, жас бишілер болатын болса, осы орайда айтып өтіңіздерші, бимен қанша жастан бастап айналысқан дұрыс негізінде? Негізі биге оларды да қыздарды кішкентай кезінен бастап берген дұрыс. Өйткені кішкентай кезінен бастап жаңағы кішкентай балдардың қалыптасу, денесін қалыптастыру процесі болады ғой. Сондықтан кішкентай кезінен бастап биге қатыстыруға кеңес береміз. Міндетті түрде. Тамаша. Енді бізге берілген уақытта осымен аяқталып қалыпты. Енді сұхбаттасып отырып уақыттың қалай өткенде білмей қалдық. Енді алғыс білдіремін сіздерге, уақыт бөліп келгендеріңізге, көрерменге ыстық ықыластарыңыз, тілектеріңіз болса, мархабат дейміз. Айта ғой. Ең алдымен бүгінгі мерекемен біздің әріптестерімізді құттықтаймыз. Елімізге тыныштық тілейміз, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Үнемі жарқырап, күліп жүріңіздер, айналаларыңызға шуақ шашып жүріңіздер. Айта кетейін, сәлем жолдайын. Құрметті біздің Сәуле Бекенбайқызы, біздің бас администратор Роман Викторович. Ең бастысы сіздер аман болсаңдар, бізде бәрі керемет болады. Осындай Қазына би ансамблі тек қана біздің республикасында емес, СНГ-де емес, тек қана бүкіл әлемде жайнап жүрейік. Бүкіл Қазақстанымызға, бүкіл біздің қаламызға ең басты денсаулық, ашық аспан, көңіл күйлеріңіз мықты болсын.
Арғашан көліп ойнап жүрі беріңіздер. Тамашал, біз өз кезеңімізде сіздер нағыз Арсымен қаламыздың жалпы қазынасы дегіміз келеді. Аттарыңызға заттарыңыз сай дегім келеді. Осы орайда шығармашылық табыстар тілейміз. Алар асуларыңыз, шығар биектеріңіз көп болсын. Алғыс білдіреміз сіздерге.